Мекемтас Мырзахметұлының айтуынша, ұлт бойындағы мейірмандық, жомарттық сияқты қасиеттерді әспеттейтін хакімнің толық адам ілімі жас ұрпақты жат қылықтан арылтуға сеп болмақ. Расымен ақ, қазақ халқының ой санасының, дүниетанымының шыңы Абай шығармаларында жатыр. Біз бүгінгі бағдарламада толық адам идеясы туралы талқылаймыз. Хабар қонағы филология ғылымдарының кандидаты Болатхан Сарбасов. Болатхан аға, бүгінгі бағдарламаға келісіп, уақыт бөлгеніңіз үшін алғыс айтам. Біз бүгінгі хабарда Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Абайтануға қатысты өзекті мәселелердің бірі қазір Абай шығармаларындағы толық ғылым мәселесі. Осы Абай поэзиясында толық адам деген қандай адам? Сол сұраққа жауапты біз Абайдың мына өлеңінен таба аламыз. Әуелде бір суықымыз ақыл зерек деп аталады. Әуелде бір суықымыз ақыл зерек, жылытқан тұла бойды ыстық жүрек, тоқтаулы қалыпты шыдамдылық, бұл қайраттан шығады білсен керек. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек. Жеке-жеке біреуі жарытпайды, жолда жоқ жарыместі жақсы демек. Ақылда, ашуда, күлкіде жоқ, тулап қайнап бір жүрек қылады әлек. Біреуінің күні жоқ, біреуінсіз, ғылым сол үшеуінің жөнін білмек. Бұл Абайдың бұл өлеңінде не мәселе айтып отыр? Абай айтып отырған толық адам, тәрбиелі, адамгершілік мол, иманды қасиеттерді бойына жиған, бес асыл істі жолдас қылып, бес тұспаннан безген, ақыл қайрат жүректі бірдей ұста деген жаны сұлу адамды айтып отыр. Осыны оқып, ойлай бер, болсаң зерек, еңбекті сарп қарсатып неге керек? Үш ақ нәрсе адамның қасиеті, ыстық, қайрат, нұрлы ақыл жүрек деп, осы өлең жолдарын Абай ары қарай өзінің 18-ші қара сөзінде былай деп жалғастырады. Тегінде адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселерден озбақ. Онан басқа нәрселерден оздым деген ой демектің бәрі бе, ақымақшылдық деп, өз ойын толықтырып тереңдете түседі. Абай поэзиясынан адамның өзі құдірет екенін, құдіреті білімде, ақылында, жүрегімен, жанында екенін көреміз. Адамды бар жағынан тексерген Абай үшін адам, бір жағынан бір тұтас әлем, екінші жағынан адам өз ішінде қайшылығы мол күрделі тұлға. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқбарды ертегіні термек үшін, көкірегі сезімді тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін, деп өлең жолдарын ақынның өмірлік мұраты, жас ұрпақтың бойына адамгершілік қасиеттерді сіңіру болды. Жаһандану үрдісін ықпалы күшейіп, ұлт болашақ маңызды мәселеге айналып, барлық ұлттық құндылықтарымызға қамқор керек болып отырған қазіргі уақытта адамның баласы болып, елдің ертеңі үшін өмір сүруді өсиет етіп кеткен Абайдың асыл сөздерін жас ұрпаққа тәрбие берудегі басты құрал ретінде қолдану кезек күттірмейтін мәселе екендігі анық айтылыпты. Яғни міне биыл Абайдың 77 жылдығына байланысты жоғары оқу орындарында түрлі іс шаралар өткізіп жатыр. Мысалы атап айтатын болсақ, мынау Алматы қаласындағы Қыздар университетінде биылғы мынау жалпы білім беретін орта мектептермен бірлесе отырып Түркістан ауданында Абай ілімі атты үлкен әдістемелік ғылыми конференция өткіздік. Бұл конференцияның мақсаты осы жас ұрпаққа Абайдың шығармаларын насихаттау арқылы олардың бойында рухани құндылықтарды насихаттау. Яғни келешек ұрпағымыз біздің Абайдың сөзімен өссе, қазақ десе, кім десе осы Абаймен мақтанатындай тұлғамен біз әр уақытта мақтанышпен оның шығармаларын оқып, ұрпаққа насихаттауымыз керек деп ойлаймын. Дұрыс аға, рахмет. Енді жаңағы толық адам идеясына келейікші. Бүгінгі қоғамда осы ақыл, қайрат, жүректі тең ұстаған толық адам жаңа қалыптасу жолында қандай бағытта келе жатыр жалпы? Бүгінгі қоғамда толық адам идеясы толық қалыптасқан ба? Мынау Абайдың жаңағы ғылым таппай өлең деген бәріміз жаттадық қой, мектепте де бар қазір. Сол ғылым таппай мақтанба өлеңін оқып отырсаңыздар, шынымен де толық адам бейнесін ашып қарауға болады. Яғни адам бойындағы асыл қасиеттерді дәріптейді. Жақсы қазақта жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді ғой. Бұрынғы бабаларымыз қалдырып кеткен сөздердің бәрі осы Абайдың шығармаларында тұнып тұр. Сонда біз толық адам болу үшін жан жақты болуымыз керек. Адамгершілікті де, білімді де, ғылымды да игерген, бойымызда сондай ақыл да болу керек, білім де болу, ғылым да болу керек, сонымен ғана адамдар бір-бірінен озады дейді. Сонда ғана біз мына ұлттық сипатымызды
ұлттық құндылықтарымызды осы Абайдың шығармаларын насихаттайды екенбіз. Ал бүгінгі жастар жалпы Абайдың шығармаларын түсініп оқып жатыр ма? Сіз өзіңіз енді ұстаз ретінде айтып өтсеңіз. Әрине түсініп оқып жатыр. Қазір өзіңіз білесіз, мына мектеп бағдарламасында да оқытудың не бір әдіс тәсілдері беріліп жатыр ғой. Мысалы, мына біздің бітіруші курстарымыз Назарбаев зияткерлік мектептерінде практикадан өтеді. Сонда мен тәлімгер ретінде барып бір сабақтарына қатысқан кезде мына Абай жолы романын 1.90 бойы оқиды екен. Сонда бұны барлық көгершінгісінен талдап, оқушыға жете түсіндіреді екен. Міне, сонда оқушы барлық жаңағы Абайдың шығармаларынан үлкен мағлұмат алып шығады деп ойлаймын. Ол жалпы Назарбаев зияткерлік мектебіміз қазақ мектептерінде де осындай қазіргі жалғасып жатыр, нәтижесін беріп жатыр. Абай оқулары өтіп жатыр. Абай оқулары арқылы біз Абайдың шығармаларын насихаттап әлемге танытып жатырмыз. Рахмет аға пікіріңізге. Ақыл қайрат жүректі тең ұстаған жастарды әрдайым тәрбиелеуде тынбай еңбек ете беріңіздер дегім келеді. Аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.